Жазылар естеліктер мен туралы, біреулер жан еді дер өр тұлғалы, біреулер тұлпар еді дер де мүмкін, бүтін делмей кеткен бір ер тұрманы. Я, Ақиық ақын 45 жылдық ғұмырында сан ғасырға азық болардай мол қазына қалдырды. Көпегеген қазақтың қасиетті қары өлеңін биіктерге өрлетті. Оған бүгінгі таңда бәріміз де куәміз. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың мол мұрасы бүгінгі таңда барша қазақтың мақтанышына айналды. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиетін жыр жолдарын көкірегінде саңылауы бар әрбір азамат жатқа айтады. Жалпақ жұртшылықтың жадында жатталған ақын өлеңдері уақыт өткен сайын өскелең ұрпақты да өз әлеміне үйіріп келеді. Мұқағали Мақатаев бүгінде бар қазаққа мәшһүр болған есім. Ал ақынның азан шақырып қойған аты Мұхаметқали екенін бірі білсе, бірі білмейтін анық. Қазақ ат қоюға аса мән берген халық. Ендеше балаға мұндай есім берген ақынның туып өскен отбасы қандай болды деген сауал келеді көкейге. Енді ол кісі сол ең үлкені болды Сүлеймен ақсақалдың. Әкеміз азан шақырып қойған аты Мұхаметқали екен. Бүкіл қарасаз айтады. Мына өзінің әжесі Тиін деген кісі болған. Сол ауылда өте бір сыйлы адамында сондай бір адам болған. Сол кісінің тәрбиесінде болған. Өткен өте діндар кісі болған екен. Бес уақыт намазын қалдырмайды екен. Ақынның әкесі Сүлеймен қарапайым кісі болған. Колхозда сушы, шалғыншы болып жұмыс істепті. Тұңғышы Мұқағали өмірге келгенде азан шақырып атын өзі қойған. Бірақ ата дәстүрді сақтаған тиекті әке алғашқы баласын әжесі Тиіннің қолына тапсырады. Тұрпаты бөлек тұрымтайда юлды қартана бауырына басып өз тәрбиесіне алады. Енді ол кісі мұна әкеміздің бұлай өмірінде үлкен орын алған кісі. Өлілгенше сол Тиін апамызды айтып кетті ол кісі. Енді шешесінің де орын бөлек Нағим апамыздың. Соның ең ерекше бір сол мейіріммен, немерелік сүйіспеншілігімен еске түсіретін сол Тиін апамызды. 15-16-ға шейін әкеміз. Енді кішкене есі тұтқынға шейін сол кісінің тәрбиесінде болыпты сол Тиін апамыздың. Жас Мұқағали 14-15 жасынан өлең жаза бастайды. Төбесі, абаласы үйге қалың кітаптарды үйіп тастап, бірінен кейін бірін бас алмай оқиды екен. Ауылдың атқамінерлері сол кезде-ақ таңданып, Нағиман шеше, сіздің тентегіңіз осынша орысшаны қайдан үйреніп жүр, дейтін көрінеді. Кейін ауылдағы мектепте орыс тілі пәнінен сабақ беріп, қызмет істейді. Аудандық газетте өлеңдері жиі жарияланып тұрады. Екі бөлмелі қаратам үйде тұрдық. Сол үй өзі түгел кітапқа толы болатын. Ылғи әйтеуір қарасам жазып отырған әкем. Сол өзінің столы болатын. Сол жерде жазып отырады. Онан кейін мынау орыс журналдарын, роман газета дейсіз ба, иностранная литература дейсіз ба, вокруг себя дейсіз ба, көп сол бүкіл сонда ақшасы қалай бүкіл бір зарплатасын соған жіберген ба. Әйтеуір жаздырып алатын. Жас ақының жарыққа шыққан өлеңдері оқырман қауымын тез баурап алады. Сол кездегі әдебиетке енді ғана аяқ баса бастаған жастар Мұқаңның тамаша өлеңдерімен танысқаннан кейін оны көруге қатты ынтық болған екен. Кейіннен әдебиетші аға буын өкілдері Мұқағалиді Алматыға шақыртып алады. Енді бұл маған маған шығар деп айналағымдағы жайсын бәрін ұнады. Сонда кейін енді осыны іздедім осы ақынды тапсам. Кейін Алматыға оқу іздеп келгенде Алматыдан сұрасам, Алматыдан жоқ екен. Соны Тұманбайдан сұрасам айтады, ой сендер сөйтіп жаттап алдыңдар ма? Бізде осы өлеңді тамаша көріп Нұрғожа Оразбек екеуміз ауыл шаруашылығы жұмысында жүргенбіз оңтүстік жақта. Сонда қолымызға тиіп жорнал. Содан жаттап алдық, біз де білеміз. Біз де іздеп жүрміз сол Мұқағалиды. Бұл Алматыда жоқ ол дейді. Творчествоның негізі өзінің барлық пісіп жетілуі осы Алматыда болды ғой деп есептейміз. Ақын Әбділда Тәжібаев сол кісі өзі өлеңдерін оқып мына жігіттен бір үлкен ақын шыға деген деп арнайы сол шақырған. 63 жылдары Алматыға келдік. Онда радиокомитетте істеп жүрді. Сая болып жаныңа емен терек, жетер енді жатқаның көлеңкелеп. Өгейсінбей өзі боп қалу үшін өнер керек ұрпаққа, өлең керек.
Akın kalağa gelgenden kiyin öleng jazuğa barınşa deyin koyadı. Adamzattın şır etip, ömürge gelgen sabi sätinen bastap, kaltıldağın karaya şakka deyinge ğımırın öleğmen örnekteydi. Şınayı mahabat ben pak sezimde jırmen terbetedi. Adaldık ben dostlıkta ən kılıp şarıqtatıp, ömürdün kupiya sırlarına kulaştay kol sermeydi. Muhakali özünün türeyizinde 7-8 cinahtarı bir tandamalı çıktı. Onun özü çuka olup tandamalı sığana bir şüphasma tabak buldu. Sütüp çıktı. Al şimdi köp bölümdürü özü kaçıp olganın geyin çıktı. Muhakali Makatayev'ten poeziyası əli de zerttelü üstünde. Көп деген әдебиетшілер ақын өлеңдерін сан қырынан саралауда. Зерттеуші ғалымдар Мұзбалақ ақынның терең мағыналы жырларын әр түрлі ілім ғылымға жол ашатынын айтып, түрліше мысалдар келтіреді. Құман алған суға барған сұлуымды сағындым. Сырғаланған қуған арман құлынымды сағындым. Бастаған оқығанда маған былай ой келді. Суға барғанда қазақтың келіншектері әкпіш алып İki çelik binin baradır. Onu kumdan alıp kona uçup suğa barağını kalay. Degende öyle astara var degende. Sözde astar olup. Olay bizden edebiyat teoriyasında elipsi de batılıp. Sonunda elipsileri var olgan oy. Nege kumdan algan? Deyimiz. O zaman o yüzü birisin kumdan alıp nege baradı? Suğda çıltı uçun baradı kumdan. Demek onun ata enesi var. Solar namaz okuydu. Bayağı din. Solar o su ürütüp biriydin. Cahsı imandı gelmedi. Zerttevşilerden Katar'ında akın jazuşlarınız ben Katar din yolunda jürgen ğalımlarımız da bar. Akın ölenlerindegi körkemdik şeşimdermen dini közğarastardı din tanışı magister Kızırgazı Mälikulu bılay tüsündüredi. Kaymağı buzulmağın kayran dinim, kaymağın büt çıt boldı kaydan bugün kıbılağa bet burup kol qosurup sajdege bas koyatın kayda günüm deydi. Kaymağın bıçıt boldı kaydan bugün degende osu musulmandar atı musulman boldı da zatı özgüre bastadı. Yani İslam'dan alıstay bastadı. So kezde kaymağı bıçıt boldı. Yani zulümdükke bardı. Aşközlükke bardı. Dünyönü birinci orınğa koydu da birin biri kırgındadı. Osunun barlığın tarihtan yani tarih sakınasından Мұқағали көңілінің көзімен көрді деп айтамыз. Мұқағали Мақатаев қылышынан қан тамған кеңес заманының өзінде қоғамдағы сан түрлі өзгерістерді көзімен көріп, қасқайып тұрып, сатпаймын, сатқан емен дінімді мен деп жырлаған батыр ақын. Әкемізден де. Олай, істер кезінде білем, бұл кісіде мына дұға, Құранды жақсы білетін. Енді әлі есімде, мына мен онда студентпін. Құранның қазақша нұсқасын көрмеппін. Ал әкеміз со Құранның орысша жазылған нұсқасын алып келді үйге. Сонда маған көрсетті әке, міне мынау Құран болады, соның орысша тәржімесі осыны оқы деп. Соны мен де ақтарып біраз оқыдым. Елеусіз Ахмет Кәрім деген кісінің мақаласында айтылады. Мұқағалиға туыс болып келеді, ауылдас болып келеді екен. Әкем Ахмет Кәрім Райымбек аудандағы мешіттің наиб имамы болатын дейді. Өте сауатты кісі болатын, Құран кәрімді 10 қалың дәптерге қазақшалып аударған сондай бір өте терең білімді кісі еді дейді. Шешеміз қайтыс болды, жазғы демалыста Мұқағали ауылға келді дейді. Үйге келгеннен кейін жаңағы шалқасынан шашын тайрап қайырған, сондай үстіне тор көзді жейде киген, сондай салауат деген кездерде Мұқағалияға келді, келіп көңіл айтты шешемізге. Сонан кейін отырып жаңа дастархан басында әкеміз Құран оқыды дейді. Әкеміз Құран оқып болғаннан кейін Мұқағали айтты дейді, ата мен де Құран оқысам бола ма деп. Оқи ғой сауабы тиеді деді Мұқағали Құран оқыды. Сол кезде әкеміз басын изеп кәдімгідей оған мүлгіп тыңдап отырды дейді. Ал Мұқағали кеткеннен кейін әкеміз айтты дейді, Мұқағали Құранды қайдан үйреніп жүр? Тәжвид бойынша өте сауатты оқыды. Бұл жігіттің көкірегінде дін бар деп айтты. Ақиық ақының шығармалары ешқашан ескерусіз қалмақ емес. Қайта жыл өткен сайын жас ұрпақ
жадына сақтап, жарысқа түсуде. Қазір кез келген мектеп оқушысынан Мұқағали Мақатаевтың өлеңін сұрасаңыз, еш тосылмай жырлап беруге дайын. Қазақстан, пай, пай, пай ардағымай, сен менің шолпанымсың жанғанудай, өзіңде өмір сүрген қандай бақыт, өлмейтін махаббатым, арманымай. Қарлығашым келдің бе? Қаршығадан саумысың? Аман есен жеттің ба айырғыйрық науғысым? Оралдың ба тағы да өзің өскен ұяға? Оралдың ба сүйіктім? Екеуіңде барымсың? Анам маған үлкен сыла деген, сол сөз маған ізгілік құйған ерен. Үлкендерден ауысқан кішірікті, үлкендердің өзіне сыға берем. Атамнан қалған мұра үзеттіріп, арымды соған қоям күзеттіріп. Адалдық менің сәби айбарым ғой, маңдайынан жүргені жүз өптіріп. Бірнеше жылдан бері Мұқағали Мақатаев атындағы халықаралық қоғамдық қор өз жұмысын жалғастырып келеді. Әр жыл сайын мұзбалақ ақынның шығармаларын топтастырып, том-том кітаптар шығарылуда. Ақынның асыл мұрасын халыққа таратуда бұл қоғамдық қордың атқарып жатқан жұмыстары орасан зор. 11 жылдай уақыт өтті. Бірталай жұмыс жасалды. Жылда кітаптар шығарып жатырмыз. Мына республика сарайында былтыр 85 жылдықта өте үлкен әнжір кешін өткіздік. Сол бір жағынан атамыздың 85 жылдығы, екінші жағынан қордың 10 жылдығы деп. Елімізде осы қордың мұрындық болуымен республикалық ғұмыр дария ән жыр байқауы 9 жыл қатарынан өткізіп келеді. Онда оқушылар ақынның өлеңдері мен поэмаларын жатқа айтып, өз шығармашылығынан ақиық ақынға арнау шығарады. Осы байқауда төрағалық ететін белгілі кино қайраткері Шаяхмет Имашұлының айтуынша, Мұқағали ақынның шығармаларына жас жеткіншектердің ынтасы барынша күшейе түскен. Ағайынды жылда өткізілетін жырлайды жүрек атты Мұқағали оқуларына төрағалық етіп келе жатсыз. Осы қалай ойлайсыз, жастар арасында өрлеу, бір жаңару байқала ма? Фестиваль жылда өтіп жатқаннан кейін, әр жылдың өзінің бір ерекшеліктері болады. Әр жылы жасара бастайды балалар. Бұрын бірінші сыныптан бастағанбыз, кейін 6 жастан дедік, 5 жастан дедік. Соныменен тұрақталып қалды. 5 жастан 17 жасқа дейінгі төменгі саты, орта саты, жоғарғы саты балалар. Шаяхмет Имашұлы тек бірлестіктің төрағасы ғана емес, Мұқағали танушы ретінде де көпшілікке белгілі. 40 жылдан аса уақыт ішінде ақиық ақынның мол мұрасына ерекше ден қойып, зерттеп жүрген қайраткер. Туады, туады әлі нағыз ақын, нағыз ақын балмен ұтамызатын, жесірдің айырылмас серігі боп, жендеттің көзінен жас ағызатын. Туады, туады әлі нағыз ақын, жыр жолдары жасын боп атылғанда аспаннан оқылғанда мылқауларға тіл бітіп, керең естіп, жанар пайда болады соқырларға. Туады, туады әлі нағыз ақын. Халықтың ардаулы Мұқағали Мақатаев ардақталмай қалған жоқ. Бүгінде ақынның атымен аталатын көшелерді еліміздің көптеген қалаларынан кездестіруге болады. Алматы қаласындағы бір мектепке ақынның аты берілген. Ақын атында мектебімізде шағын мұражайымыз бар. Және де биылғы жылы осы өзіміз ұстаздар қауымы ойласа отырып, оқушы күнделігінде Мұқағали Мақатаев есіммен тығыз байланыстырдық. Бұл күнделіктің ерекшелігі сонда, осының ішіндегі әрбір бетте Мұқағали айдары бар. Сол Мұқағали айдарында ақынның жыл мезгілдеріне орай әрбір өлеңі жинақталып алынып, шәкірт жадында сақтала берсін деген мақсатпен осы күнделікті қазір оқушыларымыз қолданып жүр. Көрермін, керемет бір күн кешермін. Болашағым, сенімен бірге өсермін. Мен сенің үніңменен үндесермін. Мен сенің тіліңменен тілдесермін. Сауық Құран бойында бірге өшенің. Болашаққа үміт артқан ақынның бұл өлең жолдары ұрпақ санасында мәңгіге сақтаулы. Өзін поэзияның сыңарына балаған ақынды халқы жадынан ешқашан шығармақ емес. Жырымды насқа келтіріп айтпайтын әртіс қалмады. Дүйімел тыңдап желпініп ақындар өлең арнады. Театр кино баспалар көріп жатыр пайдаңды, өз тілінде оқып басқалар.
Her zirin enge aynadı. Tezimin seni atamaz. Aldına bırak karadın. Şimdi zalal casamaz. Ağız olup seni saldın. Gözlerde beynin körmeden eskeri sormaya başladı. Bir direk seni körmeden. Estelik sızmaz. Kanatta atın kuyuttu. Çelpintip jeniz bayrağın. Memlekettik seylikti. Kancıgan akır bayladı. Ortasında ömür dürmektin. Sürerim, sırlap. Kalkışın tirinde olsa kürmettik. Görsün mü? Jarım, jatsın. Thank you.